Ассаламу алейкум, ардақты әлеумет, тікелей эфирде арнайы шығарылым. 6 қазан Қазақстан үшін тарихи маңызды күн. Бүгін елдің түкпір-түкпірінде республикалық референдум өтіп жатыр. Азаматтар атом электр станциясын салуға қатысты шешім қабылдауда. Ел өміріндегі әрбір маңызды қадам жұртшылықпен бірлесіп жасалуға тиіс. Атом электр станциясы туралы референдумға қатысты да дәл солай болуы керек. Осылай деген мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев 2024 жылғы 2 қыркүйекте тиісті жарлыққа қол қойып, жалпы ұлттық референдум биылғы 6 қазанда өтетінін мәлімдеген еді. Президент бұл ретте жаһандық энергия тапшылығының өсуін ескере отырып, Қазақстан сенімді және экологиялық таза энергия көздеріне аса мұқтаж екенін баса атап өтті. Сондай-ақ алдағы референдум Қазақстанда соңғы 5 жылда болған ауқымды өзгеріс стердің тағы бір мысалы, халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасының жарқын көрінісі екенін айтты. Жалпы ұлттық диалогтың тағы бір айқын көрінісі болмақ. Шын мәнінде бұл халық үніне құлақ асатын мемлекетке тән сипат. Біз осындай қадамдар арқылы жаңа қоғамдық саяси мәдениеттің негізін қалаймыз. Маңызды мемлекеттік шешімдер қабылдаудың жаңа үлгісін жасаймыз. Елімізде атом электр станциясын салу мәселесіне қатысты референдум аясында кең ауқымды ақпараттық түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Әр аймақта қоғамдық тыңдау ұйымдастырылды. Ақпарат кеңістігінде сарапшылар мен қоғам белсенділері жан-жақты пікір алмасты. ОБСЕ-нің өкілдерін шақырдық. Сонымен қатар Шанхай ынтымақтастық ұйымының, түрік мемлекеттердің одағының өкілдерінің, ТМД мемлекеттердің тағы сондай біз СВМ-де осында халықаралық байқаушы ретінде шақырып отырмыз. Өткен референдумда 272 халықаралық байқаушы қатысқан болатын. Бұл референдумға енді 500-ге жуық болама деген болжау бар. Бұның қатарында әрине біздің республикамыздағы мынау шет мемлекеттердің өкілдері де келіп қатысады. Тәуелсіз Қазақстан тарихында 4-ші мәрте өткізіліп отырған референдумда халқымыз атом электр станциясына байланысты шешім қабылдайды. Бүгін облыс халқымен бірге өңір басшысы Нариман Төреғалиев та өз таңдауын жасады. Оның ойынша ел үшін маңызды күнде әркім азаматтық ұстанымын білдірген абзал. 521-ші референдум учаскесінде халықтың қарасы қалың. Мұнда таңертеңгі 7-8-дің арасында 263 адам дауыс беріп үлгерген. Мұның өз себебі де бар. Өйткені аумақта стратегиялық маңыз бар нысандар орналасқан, сондай-ақ жеке тұрғын үй секторлары мен саяжайлар да бар. Көпшілікпен бірге бүгін облыс әкімі Нариман Төреғалиев те дауыс берді. Референдум ел өміріндегі елеулі оқиға. Оның мақсаты АЭС салу мәселесіне қатысты халықтың шешімін білу. Сондықтан маңызды науқаннан қалыс қалмай таңдау жасау ортақ міндет, дейді облыс басшысы. Еліміздің барлық халық үшін маңызды күн деп есептейміз басын. Жалпы бүгінгі күнге қатысты әр азамат өзінің таңдауын беру керек, өздерінің шешімін қабылдайды деген сенімдемін. Дауыс беріп, әркім өз таңдауын жасап жатқан халыққа рахмет айтамыз. Нөмірі 521-ші референдум учаскесінде 2809 адам тіркеуде тұр. Оның жетеуі үйден дауыс береді. Бұл күні азаматтық ұстанымын білдіруге келгендер арасында жас пен кәрі, мемлекеттік қызметші мен кәсіпкер, қоғам өкілдерін кездестіруге болады. Қазақ ел үшін, қазақ халқы үшін тағы бір тарихи маңызды күн деп санаймыз. Себебі енді атом электростанциясын Қазақстанның жеріне салу салмау деген сұрақ туындап тұр. Сондықтан өте бүгінгі таңда өзекті. Сондықтан да әр адам, әр азамат өзінің таңдауын жасап жатыр. Мен де бүгін отбасыммен келіп өз таңдауымды жасадым. Бүгін алғашқы рет дауыс беріп жатырмын және де бұны өзімнің азаматтық борышым деп ойлаймын. Бұл деген біздің еліміз үшін өте пайдалы және де маңызды референдум деп ойлаймын. Учаскеде референдум өткізуге барлық жағдай жасалған. Дауыс берушілер тізім алдын ала нақтыланып, көрнекі ақпараттар ілінген. Учаскелік комиссия мүшелері талапқа сай барлығы дайын бүгінгі референдумға. Байқаушылар өз уақытында келіп, өз жұмыстарын қазір жасап жатыр. Учаскеде ешқандай жаңағы құқық бұзушылық немесе тәртіп бұзушылықтар жоқ. Халықтың айысқа қатысты еркін білу халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасының іске асуының бір көрінісі. Рауан Диали, Алтынбек Нұшқалиев, Әлихан Есқазиев, Ақжайық ақпарат. Жабық референдум учаскелерінің бірі 55-17 әскери бөлімінде орналасқан. Мұнда дауыс беру таң сәріден басталды. Сарбаздар ел болашағы жолында өз таңдауын жасады.
Орал қаласындағы нөмірі 479 референдум учаскесінде ұлттық ұлан батыс өңірлік қолбасшылығына қарасты 55-17 әскери бөлімінің 400-ге жуық сарбазы ала таңнан таңдау жасап жатыр. Дауыс беру үдерісінің таңғы 6-да басталуы тегін емес, өйткені сап түген сарбаздарды азаматтық ұстанымын танытып болған соң басқа да маңызды міндеттер күтіп тұр. Десеңіздер, ұлттық ұлан әскері қоғамдық күшідегі қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етіп, түзеу мекемелерін түзетіп, ары қарай өздерінің жауынгерлік міндеттерін атқару керек, яғни осы қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету керек. Сондықтан да дауыс беру шарасын таңғы сағат 6-дан бастап кеттік. Сарбаздарға барлық ақпарат жеткізілді, түсіндірілді. Сарбаздар референдумға қатысып, дауыс беруді азаматтық парыз санайды, жарқын болашаққа нық сенімен қарайды. Ал комиссия мүшелері саяси науқандарда тұңғыш таңдау жасаған сарбаздарға естелік сыйлықтар ұсынды. Алғаш дауыс бергендердің қатарында Ақжайыққа Алатау баурайынан келген азамат Біләл Сабыржанов та бар. Мен ұлттық ұлан әскер қатарында өз отанымдағы борышымды атқарып жүрмін. Қазақстан Республикасының азаматы ретінде мемлекеттік маңызды мәселеге қатысты мен де өз дауысым беруге шешім қабылдадым. Еліміздің болашағы үшін өз таңдауымды жасадым. Айта кетейік, өңірде 500-ге жуық учаскелік референдум комиссиясы жұмыс істеп жатыр. Саяси науқандардағы тарихына үңілсек, жабық учаскелердегі дауыс беру үдерісі түске дейін аяқталады. Біржан Амангелдіұлы, Самат Мусин, Ақжайық ақпарат. Арнайы шығарылымды жалғастырамыз. Дәл қазір әріптесім Гүлден Аюпова, облыстық аумақтық референдум комиссиясының төрағасы Әділ Жоламановтан саяси науқанның барысы туралы сұрап білмек. Гүлден, сіз тікелей эфирдесіз. Рахмет, Ернұр, біз қазір облыстық аумақтық референдум комиссиясының баспасөз орталығында тұрмыз. Осы жерден тікелей эфирге шығып, дауыс беру барысы туралы соңғы және маңызды ақпараттармен бөлісетін боламыз. Өңірде 496 учаске белгіленген уақытта өз жұмысын бастаған, дауыс беру кешкі 8-ге дейін жалғасады. Айта кетейік, референдумда сіз Қазақстанда атом электр станциясын салуға келісесіз бе деген бір ғана сауалға азаматтар «иә, келісемін», «не, жоқ, келіспеймін» деген жауаптың бірін таңдауы тиіс. Облыс бойынша 444428 адам дауыс беру құқығына ие. Саяси науқан барысын аумақтық учаскелік референдум комиссияларынан бөлек шет мемлекеттен және халықаралық ұйымдардан келген байқаушылар бақылауда. Дәл қазір менің жанымда облыстық аумақтық референдум комиссиясының төрағасы Әділ Жоламанов тұр. Әділ Тауфиқұлы, дауыс беру барысы қалай? Комиссия құрамында кімдер бар? Тоқтала кетсеңіз. Рахмет, Гүлден. Бүгін сол көптен күткен референдум басталды. Таңертеңнен бері учаскелер ашылып, сағат 7-ден бастап дауыс беру басталып кетті. Енді біздің батыс Қазақстан облыстық аумақтық референдум комиссиялары бұл жұмысқа үлкен дайындықпен келді. Осыған дейін комиссия мүшелерінің барлығы да оқыту семинарларын өткізіп, тест сертификаттарын қолдарына алды. Қазір уақытта бүгінгі осы референдумге барлығы 510 референдум комиссиялары жұмылдырылған. Оның 14 аумақтық референдум комиссиялары болса, 496 учаскелік референдум комиссиялары. Жергілікті атқарушы органдар тарапынан бүкіл 496 референдум учаскесі тиісті жабдықтармен қамтамасыз етіліп, жабдықталып, қазір уақытта жұмыстарын бастап кетті. Бұдан басқа осыған дейінгі жасалған жұмыстарды айтатын болсақ, осы 42-тің 15-і күні жергілікті атқарушы органдар бізге бұна тиісті тізімдерін берді. Сонымен қатар осы қазанның басында бүкіл жерде осы облыс деңгейінде бірыңғай ашық есік күні өткізілді. Сонымен қатар жаңа референдум комиссияның төрағалары өздерінің видео бейне үндеуін жасап, жаңа халықты осы референдумда өз таңдауларын жасауға шақырды. Дауыс беру барысы қалай қазір? Қандай көрсеткіш көрсетіп отыр жалпы? Дауыс беру өз деңгейінде жүріп жатыр деп айтуға болады. Таңғы сағат 6-дан бастап референдум учаскелері өздерінің жұмыстарын бастады. Халықтың үлкен лекпен келуі бұл енді жақсы бастама деп айтуға болады. Үлкен ұйымшылдықпен келіп жатыр. Жалпы халықты өте белсенді түрде келіп жатыр. Өңірде 2208 мүгедектігі бар жан дауыс беретінін білеміз. Оларда учаскелерде қол жетімділігі қарастырылды ма? Иә, өте орынды сұрақ. Біздің өңіріміз, жаңа өзіңіз айтып кеткендей, 2208 мүгедектігі бар азаматтар
белгіленген. Соның ішінде 264-ті мүгедек арбасына таңылған деп есептейміз. Осыған байланысты біздің облысымызда барлық учаскелерде осы мүгедектерге ерекше жағдайдағы азаматтарға бүкіл тиісті жағдайлардың бәрі жасалған. Референдум учаскелері бірінші қабаттарда орналастырылған. Олар үшін облысымыз көлемінде 28 көлік қарастырылған, жаңағыдай апарып алып келуге. Сонымен қатар облысымызда 10 сурды аудармашы өздерінің көмектерін көрсетуге әзір отыр. Рахмет, Әділ Тәуфиқұлы. Ернұр, бізде әзірге бар ақпарат осы. Қосымша тағы хабарлайтын боламыз. Рахмет, Күлден. Келі эфирімізді жалғастырамыз. 444 мыңнан астам батыс қазақстандық референдумда дауыс беру құқығына ие. Бұл үшін өңірде 496 учаске әзірленіп, жұмыс істеп тұр. Жерлестеріміз өз таңдауын жасап жатыр. Орал қаласының нөмірі 415-ші референдум учаскесінде белсенділік жоғары. Бұл туралы әріптесім Надежда Бишаева баяндайды. Дәл қазір Орал қаласындағы 415-ші референдум учаскесінде тұрмыз. Мұнда мемлекеттік әнұран мен жұмыстар басталды. Жастар өз белсенділіктерін танытып жатыр. Қазіргі таңда өте белсенді түрде Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университетінің студенттері белсенділік танытуда. Референдумға келіп отырған мақсатым еліміздегі маңызды шешімді осы қазақ жастарымен бірге дауыс беріп қабылдау. Және де көңіл күйім өте керемет, жақсы. Ұйымдастыру жағы өте тамаша. Керемет сыйлықтар ойнатылып жатыр. Нөмірі 415-ші референдум учаскесіне тіркелгендердің 911 студент, 30 тұрғын. Алатаңмен ағылған жастардың қарасы қалың. Барлығы дерлік студенттер. Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университетінің студенті Гүлвира Сағидулиева алғашқы болып дауыс беріп сыйлыққа ие болды. Референдум ел болашағы үшін өте маңызды, сондықтан дауыс беруге асықтым, дейді ол. Бұл референдум біздің еліміз үшін өте маңызды науқан болып табылады. Мен өзім бірінші болып келіп дауыс бергеніме өте қуаныштымын. Өзім студентпін. Еліміз үшін маңызды күн болғаннан кейін осылай бірінші келіп дауыс бердім. Бұл аумақ студенттер қалашығы іспетті. Топ болып жиналып келген жастардың көңілге көтеріңкі. Олар маңызды күннен белгі қалу үшін учаскеде белгіленген фотозонада естелік суретке түсіп, өз таңдауларын жасауда. Надежда Бишаева, Рүстем Ишанов, Кенжебек Салықов, Ақжайық ақпарат. Қазталов ауданында дауыс берушілер үшін барлық жағдай жасалған. Аудандық аумақтық референдум комиссиясының төрағасы Жанболат Темірғалиев саяси науқанның өту барысы туралы баяндайды. Қазталов ауданы бойынша референдумды әзірлеу мен өткізу жұмыстарына жалпы құрамында барлығы 230 комиссия мүшесі бар. Бір аумақтық және 39 учаскелік референдум комиссиялары қызмет жасауда. Аудан бойынша референдумда дауыс беруге құқығы бар 16512 азамат тізіміне енгізілсе, соның ішінде бүгін 161 жас алғаш рет өз таңдауларын жасағалы отыр. Аудан аумағындағы барлық 39 референдум учаскелерінде дауыс беру жүргізілуде. Мүмкіндігі шектеулі 127 адам тіркелген болатын. Оларға дауыс беру үй жайларына кедергісіз кіріп шығулар үшін тиісті жағдайларының қолжетімді болуы қамтамасыз етілген. Қазіргі уақытта Қазталов және Жалпақтал ауылдарында орналасқан 6 референдум учаскесінде мүгедек жандарға инватакси қызмет үшін 2 автокөлік қызмет көрсетуде. Тұңғыштар мекенінде де тұрғындар белсенді. Аға буын өкілдері саяси науқанның басынан табылып дауыс берді. Бұл туралы аудандық аумақтық референдум комиссиясының төрағасы Бекбол Жұмабекұлы айтты. Ордасы ауданы бойынша 22 учаскелік референдум комиссияларының 140 мүшесі өз жұмыстарына сағат 6:00-де кірісті. Сағат 7:00-ден дауыс бере бастады. Ауданымызда дауыс беру құқығына ие 8844 сайлаушы бар. Қазіргі уақытта 1865 дауыс берді. Учаскелерде ең алғашқы болып дауыс беруге келгендер Әжен ауылынан Рышева Майғаным, ауылдың қариясы Қиясов Қалияр ағамыз, Саралжын ауылынан Шынтілек Төлеуғалиевтер ақжарма тілектерін айтып сәттілік тіледі. Дауыс беруге алғашқы болып келген учаскелерде шағын сыйлықтар табысталды. Саяси науқанның Бәйтерек ауданындағы барысы туралы әріптесім Тәтті Өтеғалиева баяндайды. Я Юнур, біз
дәл қазір Бәйтерек ауданына қарасты Макаров ауылында тұрмыз. Мында 54% қазақ ұлты мен 46% өзге ұлттың өкілдері тұрады. Ынтымақ жарасқан елді мекеннің тұрғындары қойы қоралас, үйі аралас тату тәтті ғұмыр кешуде. Қазір ауыл тұрғындары төрт түлігін өріске өргізіп, таңғы тілегін жасап, өз таңдауларын жасауға келіп жатыр. Дәл қазір менің жанымда референдум комиссиясының төрайымы Айтуарова Маржан Амангелдіқызы тұр. Маржан Амангелдіқызы, қазіргі дауыс беру қалай өтуде? Саламатсыздар ма, қош келдіңіздер. Макаров ауылдық округі бойынша жалпы тұрғындар белсене қатысып жатыр. Бірінші дауыс беретіндер саны 12. 18 жастан бастап. Макаров ауылы бойынша 468 дауыс беруші. Иә, Макаров ауылы бойынша барлығы 748. Рахмет. Ернұр 203-ші учаскеде дауыс беру осылай өтуде. Жалпы кешкі шығарымда барлығын толықтай айтатын боламыз. Қадірлі көрермен, әзірге айтарымыз осы. Алдағы арнайы шығарылымдарда кездескенше.